Ұлттық банк тағы да зейнетақы қорындағы ақшаны қажетіне жаратуы мүмкін. Депутаттардың осылай деп дабыл қағуының жөні бар. Мәжілісмен Гүлжан Қарақұсованың сөзінше, зейнетақы қорының активтерін қазір ұлттық қордың басқарма кеңесі басқарып отыр. Ал қорда қазір қаражат тапшы. Осылайша өз мәселесін шешу үшін зейнеткерлердің ақшасын пайдалануы мүмкін дейді депутат. Зейнетақы қорына жиналған қаражат сақталып қана қоймай өсуі қажет. Яғни кіріс жыл сайынғы инфляциядан төмен болмауы тиіс дейді. Ал ұлттық банк төрағасының орынбасары Алекс Маляков азаматтардың өз қаражаттарын басқаратындай жүйе енгізу бойынша үкіметпен бірлесе жұмыс атқарылып жатқандығын жеткізді.